Қазірде жастар мен ересектер арасында энергетикалық сусындарды пайдаланушылардың саны артқан. Шын мәнісінде осы бір сусындар қуатыңызды арттырып, күш береме пайдасы мен зияны қандай толығырақ келесі сюжетте. Қазірде жастар мен ересектер арасында энергетикалық сусындарға сұраныс артып отыр. Ал өндірушілер жарнама арқылы бұл ғажайып сусындар күшіңізді тастап, зейініңізді арттырып, күні бойы сергек жүріңізге себеп болады дейді. Десек те сәнге айналған бұл тағам түрінің ағзаға кері әсері барын дәрігерлер де растап отыр. Күннің ысығанына байланысты бізде көптеген адамдар газды суды қолдануға, энергетикалық напитоктарды қолдануға тәуелді. Бұл энергетикалық напитоктарды, газды сударды қолданудың бәріне біздің өзіміздің ағзамызды үйреткендіктен пайда болады. Енді газды напитоктардың құрамында өте көп газ болады, одан кейін өте көп мөлшерде қант қосылған, одан кейін орто фосфор қышқылы қосылған болып саналады. Ол қышқылдардың бәрі біздің ағзамызға түскеннен кейін өзінің кері әсерін білдіреді. Жарнамасы жер жаратын бұл сусындар әсіресе жастар арасында танымал. Қазірде мектеп оқушылары мен студенттер күні бойы сергек жүру үшін аталмыш сусынды тұтынуды әдетке айналдырған. Алайда оның денінің саулығына да келтірер зияны аз емес. Знаю точно, что это очень вредно. Мен бұл өте зиянды екенін білемін. Менің балаларым оларды пайдаланбайды. Мен оларды өзім де ішпеймін. Құрамында кофеин және денсаулыққа зиянды басқа да қоздырғыштар бар. Сондықтан мен балаларға да ересектерге де тұтынуға кеңес бермеймін. Не знаю, насколько это правда, но я слышу, что даже... Мен мұның қаншалықты рас екенін білмеймін, бірақ мен тіпті энергетикалық сусындар өлімге әкелетінін естідім. Сондықтан мен оларды ешқашан балаларыма сатып алмас едім. Бірақ немерелерім тыңдай бермейді. Егер олардан көрсем, алып төгіп тастаймын. Балалар энергетический горилла деген заттарды ішпей қойыңдар. Мен өзім жақында ішіп едім, жүрегім ауырып, жота дұрыс болмай жүрмін. Энергетикалық сусындарды пайдалану артериялық гипертензияға, басса қинасына және асқазан ішек жолдарының бұзылуына әкелуі мүмкін. Сондықтан дәрігерлер оның орнына ағзаға пайдалы сусындарды тұтынуды ұсынуда. Осы газды напитокқа тәуелді болғаннан бұрын, одан да үйде кәдімгі өзіміздің қайнаған суымызды мөлшерді көлемді қосылған, дайындалған компоттарды үй жағдайындағы, одан кейін сондай керекті сусындарды іше деп айтар едік. Қала тұрғындары арасында жүргізілген сауалнама нәтижесінде олардың басым көпшілігі дүкендер мен супермаркеттерде энергетикалық сусындарды кәмелет жасына толмағандарға сатпау керектігін айтуда. Айта кетейік, әзірге елімізде балаларға энергетикалық сусындарды сатуға тыйым салатын заң жоқ. Шуға Сұлтанмахмұтова, Малика Мұхтарова, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы.